Биылғы жолдау бұрынғы жолдаудан өзгерек. Несі өзгерек дерсіз? Ең басты идеясы, мәңгілік ел идеясы. Бұл ұлттың рухын көтеріп, мемлекеттің іргесін нығайту жолындағы басты мақсат, ұлы бастама. Сондықтан билікке және елге аманат жолдау бұл. Бас құжат бар салаға бағдаршам іспетті. Жұмыспен қамту, баспанамен қамтамасыз ету, адам капиталын нығайту, өндірісті дамыту сынды өзекті мәселелерді шешу жолдары да жолдаудан қалыс қалмаған. Ал оны жүзеге асыру жолында халық пен билік бірігіп амал етсе ғана нәтиже еселі болатыны бесенеден белгілі. Сондықтан да қоғамдағы белсенді ұйымдар және азаматтар үгіт-насихат жұмыстарын кеңінен жүргізуді дәстүрге айналдырған. Осы дәстүрді биыл да жалғастырған бір топ парламент депутаттары апта соңында Тараз топырағына табан тіреді. Халық қалаулыларының сапары жайында тақырыпты тілші жалғастырады. Президенттің қаңтар айында Қазақстан халқына жолдауын насихаттау аясында мәжіліс депутаттары Камал Бұрханов, Майра Айсина, Роман Ким және Асима Бимендиналар Жамбыл жұртшылығымен кездесулер өткізуде. Депутаттар сапарын Қазфосфат минералдың айтқыштар зауытынан бастады. Онда халық қалаулылары зауыттың лабораториясын аралап, жұмысшылармен кездесіп, өтініштерін тыңдады. Сондай-ақ елбасы жолдауындағы міндеттерді саралап, мемлекеттік саясатқа түсінік берді. Әрбір жолдауында елбасы халықтың әлеуметтік жағдайына аса зор мән бергендігін айтып, индустриалды инновациялық бағдарлама аясында зауыттың жұмысының біршама жақсарғандығын атап өтті. Кіші бір әсер етіп отқаны мынау жастардың және біздің сайлаушыларымыздың бір шеттегі ауыл болсын, қаланың несі болсын, тұрғындары болсын, жобасы мынау жастар болсын, үлкен кісілер болсын, көптеген сұрақтар туып, мынау өзінің мынау жолдаудың негізгі қағидаларын қолдауын білдіріп, сұрақтарын қойып, халықтың көңіл күйі орынды деп өте бір өзім риза болып отқан жағдайым бар. Сонымен қатар депутаттар тараздық жастармен кездесті. Президенттің 2050 стратегиясының артықшылықтары мен ерекшеліктері, жолдауда көрсетілген басым бағыттар кеңінен талқыланды. Кездесу барысында Қазақстан Республикасы парламент мәжілісінің депутаттары ел болашағы жастардың қолында екенін атап өтті. Халық қалаулыларымен бас қосқан жиында студенттер көкейде жүрген сауалдарына жауап алысты. Биылғы елбасының халыққа арнаған жолдауында білім саласына да баса назар аударылған. Біздің педагогикалық білім беретін жоғарғы оқу орындарының деңгейіне мән берілуі тиіс. Сапасына қарай саралау қажет. Сандарын азайтып, білім беру жүйелеріне ден қойылсын. Олар тек бүгінгі заман талабына қажетті мамандарды дайындаған жөн деген елбасы Нұрсұлтан Назарбаев кемел келешек пен өрлеудің сара жолын анықтап берді. Осының нәтижесінде еліміз әлемдік өркениеттегі өзінің лайықты орнын айқындағанын атап өтті. Алға қойған мақсатымыз осы жастардың мына жүріс-тұрыстары дұрыс болу, ал енді мәңгілік ел деп жатырмыз, соның бәрі патриоттық сезім деп жатырмыз, оның бәрі енді төбеден түспейді ғой. Сондықтан осы жастардың жүректерінде бар болса соны әрі қарай жандыру, болмаса сондай мәселелерді жүректеріне салып беру. Екі күндік жұмыс сапарында депутаттар мұнан өзге өңірдің тағы да бірқатар нысандарын аралап, аймақтың тыныс тіршілігімен жақынырақ танысатын болады. Атап айтқанда Назарбаев зияткерлік мектебін, балалар ауруханасы мен Тараз Арена спорт кешені, Көкбазар маңындағы археологиялық қазба жұмыстарымен танысады. Райхан Шалбекқызы, Ерболат Дәулетәлиев, Әулет апта.